Астана Алматы бағытындағы аумағы 1202 километр автожолдың бойы қоқыстан тазартылады. Жалпыұлттық Таза Қазақстан акциясы аясында Аманат партиясы мен Жастар рухы жастар қанаты Роад эстафетасын бастады. 5 күндік шара Аршалы ауданында басталып, 100-ден астам жас пен өңір тұрғындары тазалық жұмыстарына қатысты. Таза Қазақстан бұл ең бірінші өзімізден басталады. Таза және тәртіпті ел ең бірінші бұл өзіміздің азаматтарымыз үшін қажет. Сондықтан да мемлекет басшысы тазалық мәселесін Таза Қазақстанды жалпы ұлттық деңгейде көтеріп отқаны да сондықтан деп ойлаймын. Орташа есеппен 60 километрге 8-9 куб мусор жиналады екен. Ал оны егер де килограммға 1 километрге шағатын болсақ, бұл әр километрге орташа есеппен 16 килограмм мусор тасталады екен. Бұның бәрін тастап жатқан өзіміздің ағайындарымыз, өзіміздің достарымыз, класстастарымыз, жақындарымыз. Біз айналамызды, елімізді, отанымызды таза ұстауды насихаттауымыз керек. Ең ерекшелігі бұл жерде біз аудандарға кіріп, жастармен экологиялық сана бойынша жұмыс жасаймыз, депутаттар өз кездесулерін өткізеді және де тұрғындармен кездесу өтіп, жалпы біз осы елімізді қоқыстан тазартып, оны әрі қарай қайта өңдеуге береміз. Эстафета Қарағанды облысында жалғасын тапты. Еріктілер мен белсенділер Осакаровка ауданындағы тас жолдың бойын қоқыстан тазартты. Сонымен қатар облыстық және қалалық мәслихат депутаттары елді мекен тұрғындарымен кездесіп, халықтың ұсыныс сауалдарын тыңдады. Айта кетейік, тазалық акциясы мен депутаттардың қоғамдық қабылдауы бірнеше облыста 5 күнге жалғасады. Іс-шараға бір команда, бір облыс қағидаты бойынша құрылған командалар қатысады. Ал Роад эстафетасының жабылу салтанаты Қонаев қаласында ұйымдастырылады. Қарағанды облысы Таза Қазақстан жалпыұлттық акциясы аясында өтіп жатқан Роад эстафетаны қабылдап алды. Қазіргі кезде біздің жастарымыз осы Қарағандыға дейінгі автомагистральді тазалап жатыр. Енді Қарағанды облысы осы эстафета аясында ең ұзақ аумақты қамтып жатыр.